Сәлеметсіздер ме? 6-шы сынып оқушылары, бүгінгі видеода Excel оқулығының Students бүгін жалғастырамыз, яғни екінші бөлім бізде Helping and the Heroes тақырыбы болатын. 19-20 беттерді түсіндіріп беретін боламын. Оқушылар видеоны көріп бастамас бұрын міндетті түрде каналға тіркеліп кетейік, және де сұрақтарың болып жатса комментарийге жазсаңдар болады. 5-ші жаттығу Appearance and the Character, яғни бұл адамды сипаттайтын, адам дене мүшелерін сипаттайтын жаттығуларды орындайтын боламыз. Бірінші, fill in eyes, mouth, hair, nose, face, lips деді. Яғни осы сөздермен мына жақты біз толықтыруымыз керек. Eyes дегеніміз көздер, mouth дегеніміз ауыз, hair шаш, nose мұрын, face дегеніміз бет, және де lips дегеніміз еріне. Енді осы жерде curly, яғни бізде мына дене мүшелерінің қандай болатыны сипатталған. Осы сөздердің жанына мына сөздерді жазуымыз керек. Яғни бірінші curly, wavy, straight, spiky, thick, long, short, brown, fair, gray. Яғни бұл шаштың сипаттамалары. Бұл жерде біріншісінде hair болады. Келесі big, long, small. Яғни үлкен, ұзын, кішкентай, яғни ол бізде мұрын болады, nose. Келесі long and round. Яғни домалақ немесе бет пішінінің ұзын дейді. Бұл face болады. Төртінші big, small, blue, green. Яғни үлкен, кішкентай, көк, жасыл дейді. Ол бізге көзге қатысты. Келесі small and white дейді. Яғни ол біздің аузымызды сипаттап тұр. Mouth. Келесі thin, full. Бұл бізде ернімізді сипаттап тұр. Lips. Келесі 6-шы жаттығу exercise 6 list the words under the headings. Яғни мына жақтарға біз мына сөздерді әр бағанаға сәйкес етіп орналастыруымыз керек. Яғни біріншісінде height дегеніміз бұл біздің бойымыз, яғни рост, age дегеніміз жасымыз, weight дегеніміз бұл салмақ, looks дегеніміз қалай көрінеді дейді. Енді осы бағананы толтыратын боламыз. Бірінші height, яғни осы сөздерді сендер дайын кестені толтырып алсаңдар болады. Яғни мынау үтірмен жазылған сөздерді осында орналастыру керек болатын. Келесі бізде 7-ші жаттығу exercise 7 use the words from exercise 5 or 6 to say or write sentences describing the pictures. Яғни біз мына жерде 5-ші 6-ші жаттығудағы сөздерді қолдана отырып 7-ші жаттығуды орындауымыз керек. Мына тұрған адамдарды сол сөздер бойынша сипаттап жазуымыз керек. Бірінші Dave дейді, одан кейін Helen, одан кейін Bill, одан кейін бізде мынау кім қатты көрінбей тұр екен, одан кейін Anna, Ann екен. Енді жазамыз. Helen is young, tall and thin. Helen бұл бізде Dave'ді жазып болған. Dave is tall and slim дейді. He's got wavy brown hair and thin lips дейді. Dave ол бізде арық және де ұзын дейді. He's got wavy brown, оның қоңыр бұйра шашы және де кішкентай жіңішке ерні бар дейді. Енді Helen'ді сипаттаймыз. Helen is young, tall and thin. She's got long curly fair hair and full lips. Bill келесі. Bill is young, short and fat. He's got short, straight, fair hair and round face and big eyes. Оның үлкен көздері және бет пішіні домалақ дейді. Келесі бізде Jim. Jim is tall and well-built. Bill бізде толық дейді. He has got short dark hair. Оның қысқа қара шашы бар дейді. A long face, a big nose and thin lips. Anne is old, slim and of medium weight. Орташа бойлы, ол кәрі дейді. She's got long curly red hair and thin lips. Қызыл шашты дейді. Яғни осылай сипаттап жазып шығамыз. Келесі бізде 8-ші жаттығу exercise 8 match the adjectives 1 till 5 to their opposites. Яғни сөздерді қарама-қарсы сәйкестендіруіміз керек. Complete the gaps with the adjectives. Мына жақты сын есімен толықтыруымыз керек. Ендеше орындаймыз. Бірінші funny, яғни оның funny дегеніміз көңілді, оның қарама-қарсы сөзі boring, іш пыстырарлық. Келесі brave, ақылды, оның қарама-қарсы cowardly. Hard working, яғни hard working дегеніміз бұл беріліп жұмыс істейтін адамдарды hard working дейміз. Яғни
Оның қарама-қарсы сөзі lazy, жалқау. Келесі patient. Оның қарама-қарсы impatient. Және де honest and dishonest. Осы сөздерді сәйкестендіреміз және де астына бос қалып кеткен сөздерді толықтырамыз. His dad is patient. Оның әкесі ондай ақылды. He can wait for hours. Оның әкесі шыдамды дейді. Ол 1 сағат бойы күте алады дейді. Келесі James is hard working. James ол өте сондай еңбекшіл дейміз ба, қалай? Жұмысты қатты жақсы көріп беріліп істейді. He works long hours. Ол ұзақ уақыт жұмыс істей алады дейді. The clown is very funny. Клоундар сондай көңілді дейді. He plays trick on people. Hua Mulan was brave. Hua Mulan ол өте ақылды дейді. She wasn't afraid to fight. My sister is honest. She always tells the truth. Осы сөздерді жазып шығамыз. Келесі 10-шы жаттығу, 9-шы жаттығу. Exercise 9. Find out about your partner's friends and their relatives. What does your mom look like? Сенің мамаң қалай көрінеді дейді. Яғни бағанағындай мамамызды, папамызды сипаттауымыз керек. She is short and slim with long curly brown hair. Ол бұл жаттығуды өздеріңе сәйкестендіріп жазасыңдар, аналарыңа, әкелеріңе қатысты етіп. She is ол қысқа және арық келген, оның шашы қоңыр және де green eyes and full lips дейді, жасыл көзді дейді. What's she like? Ол нені жақсы көреді дейді. She is hard working and patient. Ол сондай шыдамды және де сондай еңбекшіл адам дейді, Осылай сипаттайсыңдар. Келесі 10-шы жаттығу, exercise 10. Listen about water queen and mark the statements true or false. Listen again and correct the false statements. Яғни оқимыз, немесе тыңдаймыз және де true or false орындаймыз және қате сөйлемдерді толықтыруымыз керек. Бірінші оқып шығайық, Бодика was born in France. Бодика Францияда дүниеге келді дейді. She was tall with short brown hair. The Romans ruled Britain in the 1st century. Boudica went to war with the Romans. She died in about 50s AD дейді. Яғни біріншісі false. She was born in Britain. Тыңдалымды айтқан, She was tall with long red hair. Ол ұзын қызыл шашты дейді, Келесі 3-ші сөйлем дұрыс, 4-ші сөйлем дұрыс. 5-шісі дұрыс емес, яғни false. She died in about 60s AD. Осылай жазамыз. Келесі 11-ші жаттығу. Complete a paragraph with information from exercise 10. 10-ші жаттығудағы информацияға сүйене отырып, мына жерді толықтыруымыз керек. Яғни, Boudica was born in Britain in the 1st century. She was very tall with long red hair. She went to war with the Romans. She died in about 60 AD. Келесі бізде 20-шы бет. Exercise 1. Read the table. Таблицаны оқы дейді. How do we form the past simple? Find examples in the text on page 18. 18-ші беттегі тексттен мысалдар қара дейді, Бірінші оқимыз. We use the past simple to talk about actions that happened at a specific time in the past. Яғни past simple дегеніміз бұл өткен шақ, Өткен шақта болған белгілі бір оқиғаларды айтқан кезде қолданамыз дейді. I played football yesterday. Мен кеше футбол ойнадым дейді. He didn't watch TV last night. Ол өткен түні теледидар көрген жоқ дейді. Did they play basketball this morning? Осы күні сен баскетбол ойнайсың ба дейді. Yes, they did. No, they didn't. Яғни біз бірінші жаттығуда жауап береміз. We form the past simple affirmative for regular verbs by adding ed to the end of the base form of the verb.
яғни біз past simple'ды жасаған кезде бастапқы түбір етістікке ed жалғауын жалғап жасаймыз дейді. We form the negative with didn't plus like base form of the verb. Яғни болымсыз сөйлем жасаған кезде didn't көмекші сөзін қолданамыз. We form questions with did plus subject personal pronoun plus base form of the verb. Сұраулы сөйлем жасаған кезде did көмекші етістігі алдына шығады да, одан кейін бізде есімдіктер келеді және одан кейін етістік келеді дейді. Irregular verbs have their own affirmative patterns, but they form of the negative and the questions in the same way as regular verbs. Examples in the text: was, tried, arrived, settled, managed, believed, didn't have, asked, started, arrested, saved, stayed, had, liked, didn't, heard, and married, helped, got, and died. Яғни бірінші жаттығуды жазамыз. Келесі екінші жаттығу exercise 2. Write the past simple of the verbs below. Яғни біз мына сөздерден past simple жасауымыз керек. Бірінші, бізде етістіктердің бұрыс етістіктер және дұрыс етістіктер болып бөлінеді. Оның өзінің таблицасы бар. Яғни come дегеніміз came болып алсады, find, found болады. Change сөзі бұл жерде дұрыс етістік, яғни changed, ed жалғауын жалғаймыз. See, saw, eat, ate болады. Tryға ed жалғауын жалғаймыз. Tried болады. Have дегеніміз hadқа ауысады. Buy, bought-ға ауысады. Look, ed жалғауы жанады. Looked and go бізде went болады. Келесі take, took болады. Give, gave болады. Listen, listened. Want, wanted. And make, made болып ауысады екен. Мына жерде бізде барлығы көріну үшін осылай жасайын, иә. Келесі үшінші жаттығу exercise 3. Бұл жерде copy the table дейді. Таблицаны толтыруымыз керек. Listen and tick, listen and repeat. Тыңда және белгіле, тыңда және қайтала дейді. Think of more words with the same sounds. Яғни бізде мынау дыбысталулар, иә. Бұл жерде т, д және ит болып дыбысталады, яғни watched. Бұл жерде бізде watched болады, т болады. Келесі wanted, wanted, яғни wanted, ed болады. Liked бұл т болады. Келесі сөзде бізде played бұл д болады, stopped т болады, walked т болады тоже. Осылай жазып аламыз, оқушылар. Келесі бізде төртінші жаттығу exercise 4. Put the verbs in brackets in the past simple which are regular or which are irregular. Яғни бұл жерде біз past simple жағына сәйкес етіп жазуымыз керек және қайсы болымды, қайсы дұрыс, қайсы бұрыс етістіктер дейді, иә. Енді жазып шығамыз. Бірінші Hi Нұрлан дейді, сәлем Нұрлан дейді. How are you? Guess what дейді. Қалың қалай дейді. My parents took болады біріншіне. Take, took болады, ол irregular, яғни бұрыс етістік, иә. Took me on a trip to London last weekend. It was, яғни екіншісіне was болады. It was great. We visited the Victoria and the Albert Museum and then we went shopping in Oxford Street. In the evening, we ate at an Italian restaurant. The next day, we saw amazing wax models of famous people at Madame Tussauds. And then we walked to Buckingham Palace. I had amazing time. Right back soon, Alex дейді. Яғни бұл жерде осы хатта қалып кеткен сөздерді толықтыруымыз керек болған. Келесі бесінші жаттығу exercise 5. Look at the pictures and correct the sentences. Суретке қарап сөйлемдерді, дұрыс емес сөйлемдерді дұрыстауымыз керек. Біріншісінде they went to a theme park дейді. Келесі екінші сөйлем бізде they didn't go with their parents, they went with their grandparents. The third, they didn't wear their school uniform, they wore casual clothes.
The fourth, they didn't see an exhibition about the ancient Greeks, they saw an exhibition about the ancient Egyptians. The fifth, Tom didn't take his MP3 player, he took his digital camera. The sixth, Lucy didn't buy a book from the gift shop, she bought some pencils.